Менің қарным ашып тұр. Енді жесем екен. Бірінке таттадан жегім келіп тұр. Менде скитос бар еді ғой. Вау! Новый скитос дейді ма? Вау! Ешкім көріп отқан жоқ па? Қазда мен серіге көрмей жеп алайын. Тесландарын жасықтан астына қою керек. Тез. Ешкім жоқ па? Ақырын бір-бірден жейін. Дауыспай. Ağamın patabcım yok gerekti. Тамақ ішесің ба? Сағдат қайда? Тамақ ішпейді. Қанша рет ұйықтап жатқан несі? Қанша рет шақырдым, сендерге особый шақыру керек қой деме. Бар шақырып кел, жүгір тамақ ішсін. Неме ауа жеп тоя ма, немене? Күндіз де шай ішпеді? Иә, күндіз де түнде де шай ішкен жоқ. Сағадат. Сағадат, тұр тамақ ішеміз, Сағадат. Бетіңе не болған сен? Не жегенсің сен соншама? Мойында не жегенсің, алар немне? Мен қазір осыдан сен мамаға айтам болды. Мама? Не болды? Соншама айқал. Не ну? Точка болып тұр беті бәрі. Ветрянка сияқты ма білмейді жеген ғой ол. Білмей тұр ғой өзі мойындаған тұр не жеген. Не lan? Не білмеймін, скитос кетедім. Ё-моё, енді не істеймін? Мама көрсе өлтіреді ғой. Амай! Не істеймін? Қазына. Не болды? Мама! Не болды? Не мынау бетің бәрі не жегенсің соншама мойындасаңшы? Қазір осыдан бәрі қарап шығамын мен. Сен сонда бізден тығып жегенсің ба? Иә. Не мынау енді? Ha? Не Саған мама айтты ғой, онда жеуге болмайды, саған аллергия шығып кетеді деді ғой. Бұл деген аллергия емес, бұл деген скитл-стрянка. Скитл-стрянка, тем более ғой ол. Ветрянка ғой, жеме болды, жеме. Сағадаттан жұға ма? Жоқ. Тоқташ, жеп көрейікші. Дәмі күштісіна. Жейсің ба жерде? Қазір. Күшті ма? Жерде аллергия жоқ, я? Я, одан жоқ аллергия. Вот сенде бар. Доктор айтты. Дәмісіна мен. Қазда маған кіріш. Қаза саған шықты. Жұқпайды дедің ғой сен. Мен білмедім ғой. Жұқпайды деп өзің айттың ғой енді, білдің ғой сен аттың қандай екен, біліп тұрсың ғой енді, жұғады жұқпайды екен, білуің керексің ғой. Мама, бергеші. Мама. Не болдыңдар айғайлап? Бетімізге қарашы. Не мынау? Білмеймін, Сағадаттан жоқ кетті. Сағадат? Мынау анандай не ғой? Қалай еді? Скитл-стрянка дейді. Скитл-стрянка ғой. Бұл
жығады ғой. Ол жұқпайды деді, солай мен жеп көрдім. Саған шығып сен жедің ба? Жемедің ба сен? Ол жеді, бұған жұқпайды. Зердеге шығады енді. Зердеге де жұға бере ма? Жоқ кетеді ол, жемеңдер. Мынау не сағадат? Біз енді тығып жеген ғой. Наны сен неге тығып жейсің? Айттым ғой бұны жемеңдер деп. Мәссаған достар. Дәмді екен. Нан қараңдар достар. Жеме қазына. Жеуге болмайды. Қазына. Не болды? Тағы біреу шықты сенде. Түсіп атыр ғой мынау. Мына жер қышып ауырып жатыр. Тырнама. Енді не істедік? Серде. Скитл стрянка мынау. Қаба? Жоқ, қайда кетті? Мені көзі қысылып жатыр. Мәд, айттым ғой сендерде аллергия бар, бұның бәрі краска. Ал. Не істейміз енді Зерде саған шығады ма? Сен жедің ба? Жемедің ба? Не, ана екі бетінен жеді ғой. Масқара, не істейміз достар? Бүйтіп үйкеші, түсем екен. Масқара, не істейміз достар? Не істеуге болады? Йод жағуға болмайды оған. Оған зеленка жағу керек. Бірақ сендерді ветрянка емес қой, скитл стрянка болып тұр. Ты іздеп көрсеңші. Бұндай ауру жоқ қой, бір редкі кездеседі бұндай. Сен, мен саған айттым ғой, саған жеме бұндайды, жеуге болмайды, бұның бәрі краска деп. Ұйықтап тұрғансы солай болып тұр ғой. Сен ұйықтап тұрғанда өсіп шықты ма, жоқ жеп қойдың ба? Шыныңды айт. Қарасам төсектің астында, диван нен астында жатыр. Масқара, не істейміз? Дәмді екен бірақ. Достар, енді не істеуге болады? Нан жақ көріп пе? Жоқ, жақпау оны. Сен де жедің ба? Шыныңды айт. Жедің ба? Жемедің ба? Жемедім дейді ғой, жеді ма? Жеді, біреу жеді, ауырып отырмайшы. Тиіспе болды, жеме болды қазына сен. Ашып атыр. Қой болды. Жемеңдер болды қазына. Масқара, не істейміз, алдан қалай кетіреміз? Білмеймін, қышып ауырады. Жүр, планшетті алып келші, планшеттен теріп көрейік. Скитл стрянканы қалай кетуге болады деп. Жылап атыр ма? Болды, Сакон жылама. Сендерге айттым ғой, мен жемеңдер, оны жеуге болмайды деп. Достар, көрдіңдер ма, маманы тыңдамағаннан осындай болады. Тыңдау керек маманы. Не істейміз? Тура мектепке баратын кезде енді. Зерден жан ашып тұр. Зерде, не істейміз? Телевизор қосамыз ба? Қазір. Айт, скитл стрянкадан қалай құтылуға болады деп тер. От скитл стрянки. Алиса, как можно избавиться от скитл стрянки? Болезнь от Болезнь. Дауыс шығып тұр ма Алисаның? В этом помощи я никак не могу помочь, потому что это редкое явление. Попробуйте разные меры, чтобы провести обрываться етіп отыр. Достар, не істейміз? Достар, енді мына скитл стрянкадан қалай құтыламыз? Өз ойларында комментарияға жазып кетіңдер. Сағада тура мен дала деген қап қараңғы. Сен болсаң бүлдіріп, қайдан алдың енді? Сен оны қайдан алдың? Магазиннен? Жұғады ғой, жұқпалы анау, саған жұқты. Сен біреу, екеу жерің, екеу шықты, я? Зерде де жеді ма? Жемеді. Шындығында айтыңдар, түнде шығып жүрмесін Зердеден. Нәм болмайды оны жеуге. Бетіңе фук деп шығып кетеді. Фойнау қышып ауырып атыр, тура сабақ басталып кезде бар ғой. Уже сентябрь басталып атыр, тура сен кесірің бәрі бар ғой. Неге жейсің? Қайдан алдың бұны вообще? Не үшін алды, сен саған түсіндіріп айттық қой жемейсің деп. Сен кесіріңнен бәрі жұғып атыр.
Енді жеп көрдің ал, тығып жеп көрдің, магазиннен алдың да, тығып жедің ал. Сонда не болды ал? Мында же Алиса да көмектесе алмай тұр бізге. Бұл спирт. Ай, бүйтіп желпіп жатыр сендерге әне. Ашып жатыр дейді. Ай деп жатыр. Ай дейді қазынаға желпі. Зерде. Давай Сағадаттікін алайық енді. Кел, Сағадаттікін ал. Жоқ, Зерде ал Сағадаттікін бүйтіп. Достар, алынады екен мынау, алынып жатыр. Давай тағы да ал. Ашиды ғой мама. Ашып жатыр ма сен берпаң? Ашып жатыр. Давай, қышып жатыр ішінде. Масқара, мінекей. Бергел тағы да алайық. Міне. Қане. Міне достар. Масқара, біреу қалды самый. Ух ты, міне. Ішін сықып көрейік, не бар екен ішінде. Фу, ішінде какай наңыраңдар достар. Какай бар. Болды, жеме. Тастама болды, жұғады. Ай, мама, қышып жатыр. Орны қышып жатыр ма? Қара. Қызарып кетіпті. Не істейміз? Мен бірдеңені іздеп көрем. Достар, егер осы скитл стрянка туралы білетіндерің болса, комментарияға міндетті түрде жазып кетіңдер. Міндетті түрде қалай құтылу керек екен айтыңдар. Қазынаға қайтадан шығайын деп тұрған сияқты. Беті қызарып тұр. Ал достар, осы видео ұнаса, лайк басып комментария жазып кетіңдер. Бірақ міндетті түрде мына бәледен қалай құтылу керек екенін комментарияға жаза кетіңдер. Мына екеуі отыр енді қышынып. Ал жарайды, давайте достар. Сау болыңыздар, комментарияға қалай скитл стрянкадан құтылу керек екенін обязательно жазып кетіңіздер. Көмек керек бізге. Сау болыңыздар.